Қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін қарулы күштер мен әскери құрылымдарды 2030 жылға дейін құру және дамыту жобасын қарап, қауіпсіздік кеңесі отырысында тиісті мамандарға бірқатар тапсырма берді. Қарулы күштерге тапсырма көп. Алдымен Қорғаныс министрлігі алдағы 10 жылдықта әскери бөлімдер мен құрылымдарға жаңа технологияларды ендіріп, әскери процестерді автоматтандыру керек. Қарулы қақтығыс болмағанның өзінде қазақ армиясы гибридті асимметриялы шабуылдарға тойтарыс беруге сақадай сай тұруы тиіс. Сондықтан Қазақстанның қарулы күштеріне жаңа тәсілдерді әзірлеу міндеттелді. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан шекарасын барлық қауіп-қатерден қорғауымыз керектігін айтты. Шегара елдің көлік транзиттік дәлізі болғандықтан қарулы күштеріміз экономикалық қауіпсіздікте қамтамасыз ету керек. Сол мақсатта қарулы күштер мен шегара қызметіне енді бірыңғай стандарт енгізіледі. Нам нужно быть готовыми не только к традиционным, но и асимметричным войнам. Второе. На первый план выходят гибридные угрозы. Их отражение требует специальных сил и средств особой подготовки, комплексного гибкого подхода.